Module 2 Important Firsts дейді. Important firsts деген алғашқы маңыздылар дегенді білдіреді. Ал енді бастайық. Past simple. Past simple дегеніміз өткен шақ. Өткен шақта жиі болып тұрған нәрселерді қолданамыз, және де бұл біткен шақ, өтіп кеткен біткен шақ. Енді бірінші тапсырма. How often do you watch television? Пауза басып жауап береміз. Келесі, which programs do you prefer? Which TV channels do you prefer? Осы екі сұраққа жауап беріңіз, пауза басып. Келесі, which of these do you sometimes or never watch? Пауза басып жауап береміз. These дегеніміз soap opera, adverts, cookery programs. Пауза басып жауап береміз. Жақсы. Soap operas дегеніміз нелер, сериалдар болып келеді, немесе ана мыльная опера. Опера ғой кәдімгі. Опера бұл кәдімгі. Soap дегеніміз сабын. Мыльная опера деген сөз неден қалып кеткен? Ол тарихында сол операларды тек қана сабын шығаратын фирмалар не істеген, қолдаған, және солар жаңағы спонсор болып, инвестор болып, солар ғана сол жүруіне көмектескен, солай аталып кеткен soap operas деп. Adverts деген жарнамалар, cookery programs деген тамақ пісіру туралы бағдарламалар. Енді келесі, read and listen to the first part of the article about some TV firsts дейді. Так, оқыңыз бірінші частын дейді, мақаланың теледидар маңыздылары туралы, теледидар алғашқылары туралы дейді. What was the nationality of the father of TV, the inventor of TV, the first person to appear on TV, the first TV chef дейді. Осы сұрақтарға қазір пауза басып жауап бересіз. Мақала. Міне мақала, паузаны басып оқып шығыңыз. Жақсы, бұны оқып шықтыңыз ғой, енді артқа жылжытып, мыналарға жауап берсеңіз болады. Артқа алға жылжытып видеоны текст сізге көру үшін, мәтінді көру үшін. Орындадыңыз, Енді біріншісі, the father of TV is Russian, the inventor of TV is Scottish, the first person to appear on TV is English, the first TV chef is French. Жауаптарын дұрыс істедіңіз деп сенем. Енді грамматикаға көңіл бөліп жіберейік. How do we form the past simple of regular verbs дейді. Дұрыс етістіктерді қалай істейміз дейді өткен шақта. Underline 3 regular verbs in TV first дейді. Мұнда 3 етістікті past simple'дағы regular verbs'ті астына сызамыз. Дұрыс етістіктің. Пауза басып. Енді мен жауабын айтайын. Бұл жерде worked, так, мына жерде invented, және де watched. Келесі, there are 5 irregular verbs in TV firsts. Write down the infinitive forms дейді. 5 бұрыс етістіктер бар, соларды табамыз және жазып шығамыз дейді. Өткен шақтағы түрін, дұрыс түрін дейді. Мысал үшін, пауза басып орындап жіберіңіз, қазір айтамын. Так, appear, жоқ ол емес, went, ол go болады, мысал үшін. Одан кейін біреуін таптық, made, make болады, және нені бар? Had, ол have болады. Одан кейін were, бұл be болады, және became, ол become болады. Келесі, what are the past forms of the verb be? Be-дің өткен шағы қалай болады? Пауза басып айтамыз. The past forms of the verb be, are, was, and were. Келесі, put the sentences below into questions and negative forms дейді. Мыналарды сұраулы және болымсыз түрге қойып шығыңыз. Пауза басып орындаймыз. Жақсы, енді мен жауабын айтайын. He went to live in the United States. Сұрау сөйлем. Did he go to live in the United States? Немесе болымсыз түрі. He didn't went to live in the United States.
Келесі, cookery programs were popular in the 1930s. Were cookery programs popular in the 1930s? What болды? Болмыс түрі, cookery programs were not popular in the 1930s. болады. Жақсы, енді практика дейді. Read the rest of the article TV first below. Мынау мақала туралы оқимыз дейді. TV first тақырыбындағы complete the gaps with the correct past form of the verbs in the box дейді. Мынау қорапша деп аталады. Осы қорапшадағы етістіктерді қолдана отырып, бос орындарды толықтырыңыз дейді. Пауза басып орындаймыз. Жақсы, енді мен жауабын айтайын. Бірдікі. The first TV soap opera began in 1947. Its name was A Woman to Remember. Б'дікі. The first TV advert for a Boulevard clock lasted just 20 seconds and it cost only $9 to make. C. Color TV came to Europe in the 1960s. The first color TVs were very expensive, so not many people bought them. Dideka. The Japanese company GVC made the world's first VHS video recorders in the mid-1970s. Келесі, complete the questions in the quiz with did, was, or were. Жақсы, did, was және were-ны қойып, сөйлемдерді толтыру керек. Дұрысын таңдайсыз. Important first деген бойынша. Пауза басып орындап көрейік. Мынау квиз екен, сондықтан бұны білмесеңіз де болуы мүмкін. Жалпы істеп көріңіз, кейін жауаптарын айтамын. Пауза басып орындаймыз. Сұрақтарды қою керек. Бірінші was, were, did деп. Түгел орындайық. Пауза басып 8-ге дейін. Жақсы, мен жауабын айтайын. Біріншісі was, екінші did, үшінші was, төртінші were, 5 did, 6 was, 7 did, 8 were болады. Ал енді жауаптары. Мына квиздің жауаптары бойынша бірдің жауабы ұзақ сөйлем ретінде берілген. In September 1910, Alice Stebbins Wells became the first female police officer in the world when she joined the police department in her hometown of Los Angeles, California. B. Los Angeles again. Екіншісі, the first 100-person computer-generated movie, Toy Story, appeared in 1995. Toy Story 2 came next in the year 2000. Сонда бұл жерде Toy Story was in 1995, yeah? Келесі, үшінші. The first space flight took place in 1951 when 4 monkeys called Albert 1, Albert 2, Albert 3, and Albert 4 flew into space from White Sands, New Mexico, USA. All 4 returned safely. Бұл жерде world's first duck. Animals, a monkey, yeah? Төртіншісі, the world's first traffic lights started operating in 1928 in Melbourne, Australia. Бұл жерде жауабы in Australia. Бесіншісі, the Tamagotchi, which became popular around the world in the mid-1990s, came originally from Japan. The world's first video pet came from Japan. Жауабы Japan. Алтыншысы, the first man to walk on the moon was Neil Armstrong. Кім екен? Neil Armstrong. Yeah? Жетіншісі, the first McDonald's restaurants opened in the United States, but they didn't arrive in Europe until the 1970s. The first European McDonald's opened in Munich, Germany in 1971. Europe in Germany, yeah?
8-шісі. The first World Cup finals of the 21st century took place in Japan and Korea in the summer of 2002. Brazil played Germany in the final and won the match 2-0. 2-0 деген 2-0 деп айтып жатырмын. Бұл жерде World Cup finals of the 21st century. Так, Japan and Korea took place. Brazil played Germany. Japan and Korea ғой. B, B. Жақсы, енді мұнда pronunciation дейді. Оқып шығайық. Called, appeared, looked, worked, ended, lasted. Енді мыналарды оқып шығайық. Listen to the pronunciation of some more past forms. If the pronunciation of ed is the same, write same as. If it is different, write d дейді. Ал оқиық онда бірге. Бірінші өзіңіз оқып істеп көріңізші, пауза басып. Worked, watched, same, opened, invented, different, asked, stopped, same, asked, stopped, same, дидікі, traveled, started, same, жоқ, different, traveled, started. Мынау т-мен бітті, мынау д-мен бітті. Келесі different болды. Lived, closed, same, т-мен бітті. F, walked, wanted, т, wanted, d, different, laughed, arrived. Now т, different. Жақсы, сіз мен оқығаннан разница таптыңыз деп сенем. Енді 4-ші тапсырма, write one sentence about each of the following дейді. Мыналардың әрқайсысы туралы бір сөйлем жазыңыз дейді. 3 of the sentences should be true and 2 should be false дейді. Екеуін шынайы қылып беріңіз, үшеуін шынайы қылып беріңіз, екеуін кез келген қылып қате қылып құрастырсаңыз болады. Ал мысал үшін something you did yesterday. Кеше не істедіңіз? Мысал үшін yesterday I prepared my video lessons. Мысал үшін, сол сияқты қылып істейсіздер, не істегендеріңіз туралы. Пауза басып, орындаймыз, 5 сөйлем құрастырамыз. Жақсы, 5 сөйлем құрастырдыңыз, енді соларға қарамай айтып шығыңыз, оларды пауза басып, қарамай құрастырған сөйлеміңізді айтып шығыңыз. Жақсы, енді арғарап жүрейік. Time phrases often used in the past. Өткен шақта жиі қолданылатын фразалар дейді. At, on, in, ago деген at, in, on деген предлогтарды қоямыз, және ago деген сөзді қолданамыз. Look at the sentences below. Which ones are true? Сөйлемдерге қарап, қайсысы шын немесе өтірік дейді. Бұл жерде сізге байланысты болу керек. Which ones are true? Қайсысы сізге сәйкес келеді, сол туралы істесек те болады. Мысал үшін, I started learning English 6 months ago. Дұрыс. The weather was hot last weekend. Так, last weekend it was hot. I had an English lesson on Monday morning. Бұл уже дұрыс емес болуы мүмкін, сіздер мысалға ағылшын сабақ болмағандар, понедельник күні таңертең. Осылай арғарап айтып кете бересіз өзіңіз сөйлемді оқып. Жақсы, осы сөйлемдерді бірнеше рет оқып алыңыз, себебі алда сөйлем құрастырған кезде мына екінші жаттығудан мысалға сол сияқты қылып сөйлем құрастыратын сияқты болып тұрып, жалпы осы сөйлем тіркестерін үйренесіз. Жақсы, осы сабақ аяқталды. Енді сабақта грамматиканы өтеміз. Кішігірім. Сау болыңыздар.